Мемлекет басшысы Қызылорда облысына жұмыс сапары аясында Сырдария ауданындағы Нағи Ілиясов ауылына барды. Елді мекеннің орталық алаңын аралап, заманауи спорт кешенінің жұмысымен танысты. Әрі аймақ диқандарымен кездесті. Бұл Қызылорданың іргесіндегі Нағи Ілиясов ауылы. Ауыл деген аты ғана айтпесе қаладан кем емес. Ел мекенді абаттандырып, әлеуметтік нысандар салуға жергілікті дәулетті азаматтар атсалысып келеді. Қазір ауыл халқы 2,5 мыңға жуық, тұрғындар негізінен күріш шаруашылығымен айналысады. Ауылға демеушілік ететін шаруашылық 5000 гектар жерге күріш егеді. Компания 470 тұрғынды жұмыспен қамтып отыр. Әрі жыл сайын ауылдың дамуына 100 миллион теңге қаражат бөледі. Бұл спорт кешеніне бюджеттен 180 миллион теңге қаржы бөлінсе, Абзал ЭК толық серіктестігінің демеушілігімен 204 миллион теңге қаржы бөліп, 384 миллион теңгеге үлкен спорт кешені салынды. Сонымен қатар ауылда 1,5 гектар жерге осы еңбекшілердің құрметіне 450 миллион теңгеге еңбекшілер аллеясы салынған болатын. Мемлекет басшысы осы нысандарды аралап көрді. Спорт кешенінде жергілікті халық футбол, волейбол, үстел теннисі және күрес түрлерімен шұғылдана алады. Президент жаттығу жасап жүрген жеткіншектермен кездесті. Құрметті президент мырза, менің атым Рауан. Футболмен айналысып жатқаныма 2 жыл болды. Осы алаңды салып берген ағаларға көптеген рахметімізді айтамыз. Біз өскенде чемпион боламыз. Бұдан соң мемлекет басшысына Нағи Ілиясов ауылын абаттандыру және облысының үздік ауылдары туралы бейнеролик көрсетілді. Осы ауылды қарап, бізде басқа ауылдарда да осындай үлкен өзгерістер орнатылған 5 сарыға ауылы. Президент ауыл көркіне айналған Еңбек аллеясына барып жұмысшылармен кездесті. Диқандар ауыл шаруашылығының дамуына мемлекет айрықша мән беріп жатқанына ризашылығын білдірді. Әсіресе су ресурстары министрлігі құрылғанын Сыр бойының шаруалары қуана қабылдаған. Өте күрделі заманда ең алдымен елімізге тыныштық болу керек, ең басты құндылық қазір еліміздің халқымыздың тағдыры. Сондықтан барлық күш жігерімізді пайдаланып Қазақстан үшін, еліміз үшін, отанымыз үшін жұмыс істеу керек. Мемлекет басшысы ауыл жастарын қолдайтынын айтып, оларды еңбекқор, отансүйгіш болуға шақырды. Әрі Нағи Ілиясов сияқты ауылдарды көбейту қажеттігін атап өтті. Оған кәсіпкерлер де белсенді атсалысу керек, деді президент. Данияр Қайыртай, Олжас Берікбай, Бауыржан Бірлібаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Президент теле радио кешенінің көмегімен, Қызылорда облысы.